Жаз басталғалы Астанада 21 адам суға кетті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда шамамен екі есе көп. Қайғылы оқиғалардың барлығы шомылуға рұқсат берілмеген жерлерде болған. Сондықтан елорданың суда құтқару қызметі жағалауда демалып жатқан қала тұрғындарына қауіпті жағдайлардың алдын алу үшін суда жүзу ережелерімен таныстырып, түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Статистикалық мәліметтерге сәйкес, жыл сайын елордада суға кеткен адамдардың саны 14-тен 25-ке дейін жетеді. Олардың басым бөлігі 30 жасқа дейінгі азаматтар, ал 20% балалар мен жасөспірімдер. Жағаға шыққанда адам өзінің белінен асатын суға қарай жүз алмаса бармауы тиіс. Себебі ондай жағдайда ол тереңірек жерге кетіп қалып, батып кетуі мүмкін. Үсқысынан дыхания істеу керек. Және де полициядан звондау керек. Астана аумағында ресми түрде суға түсуге рұқсат берілген жағажай біреу ғана, оның өзі ақылы. Сондықтан қала тұрғындарының басым бөлігі белгіленбеген жерлерде шомылуға әуес. Айта кетерлігі, қайғылы жағдайлардың барлығы осы аумақтарда орын алады. Забудьте не заплывать. Плавать в Астане только здесь, на городском пляже. Ты куда его писит? Такой. Суға шомылуға жабыттаған және салынбағы орындаған шомылуға болмайды. Шомылу маусымы әлі біткен жоқ, алайда бүгіннің өзінде елордада суға кеткендердің саны 21-ге жеткен. Жылдан жылға қайғылы статистиканың кемімен жатқаны жағалауды жақсы көретіндердің қарапайым ережелерді сақтамайтындығынан, дейді мамандар. Олар ішімдік ішкен қалпында көбінесе суға түсіп, осындай қайғылы оқиғалармен аяқталып жатыр. Және де осы 21 адамның екеуі ол 12 жасқа дейінгі балалар болып отыр. Демалысыңыз қауіпсіз болсын десеңіз, шомылатын суыңыздың температурасы 18 градус жылылықтан төмен болмау тиіс. Өйткені салқын суға шомылудың, әсіресе сүңгудің салдарынан қан тамырлары жиырылып, бұлшық ет қатаяды. Нәтижесінде адам есінен танып, тынысы тартылады, тіпті жүрек тоқтап қалуы мүмкін. Мөлдір Доспаева, Айтжан Отызбаев, Астана.